Қатты дауылдан Алматы, Қызылорда, Жамбыл және Түркістан облыстарында бір мезетте жарық өшті. Жоғары кернеулі солтүстік оңтүстік бағытындағы желі бір жарым сағаттай істен шығып, халық тастай қараңғыда қалған. Бұдан бөлек Жамбыл облысында күшті жел бір қатар нысандарға залал келтірген. Таразда дүлей дауылдан өрт көбейіп, тұрғын үйлер мен мекемелердің шатыры ұшқан. Ал Түркістан облысында қатты желден жылан бұзған мектебінің шатырын толық жұлып кеткен. Төлебе аудандағы 436 оқушысы бар жылан бұзған мектебінің шатыры қатты дауылды желден көпке көтерілген. Темір қалдықтары тіпті бір шақырым жерге жетіпті. Тұрғындар мұндай дауыл бұрын соңды болмады дейді. Шатыр ұшып, мынау столбаларын қайылтырып, ұсақа ойтылы лилелер бәрі үзіліп кеткен. Жексенбі болғандықтан мектепте қарауылдан басқа жанадан болмаған, шығын есептелуде. Құрылысшылар бір аптада шатырды қалыпқа келтіреміз деп уәде етіпті. Бүгінгі күні сабағын сенбіге ауыстырдық және бір апта көлемінде мына көрші мектебіміз бар, мына жерде Сұлтан Рабат сол жаққа тасымал ұйымдастырып, сол жақта оқытатын боламыз. Жамбыл облысында да дүлей дауыл тұтанған 12 өрттің өршуін әкеліп соққан. Тараздағы шағын аудандардың арасында да жалын шығып, тұрғындардың зәре құтын қашырған. Күн күрт жылынып, 31 өрт тіркелген. Қазсу шаруашылығы республикалық мекемесінің шатыры ұшып кетті. Тұрғын үйдің шатыры 790 метр тұрады, ал қазсу шаруашылығы мекемесінің шатыры 200 шаршы метрді аумақта құрады. Желден бөлек қардың да әуресі көп. Астана арена шатырына үйілген қар спортшы жаттығып жатқан сәтте опырылып түскен. Қапайым снег. Ал бұл Қарағандыдағы Бұқар Жырау ауылының жолын өз күшімен тазалап жатқан халық. Одан өзге тағы екі елді мекеннің жолы жабылған. Билік өкілдері тас жолдың кешке дейін ашылатынына уәде берген. Ал шығыс Қазақстанда боранның салдарынан жолдар жабылса, Семейде мектептерде сабақтар тоқтатылды. Бірер күндегі күннің жылып жаңбырдың болуы су тасқыны қаупін тудыруы мүмкін екен. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро.